Геодтық шамдарды өндірумен айналысатын АКТС компаниясының 30-ға жуық жұмысшысы 3 күннен бері өндіріс орнына кіре алмай әлек. Себебі 5 қабатты ғимараттың жалғыз қақпасын белгісіз біреулер дәнекерлеп тастаған. Өндіріс жұмысы тоқтап тұр. Бүгін олар полиция қызметкерлерінің көмегіне жүгінуге мәжбүр болды. Жұмысшылардың айтуынша 5 қабатты ғимаратты гостиничный комплекс «Левендом» жауапкершілігі серіктестігі жалған құжат жасап, басқыншылық жолмен тартып алған. Есіктерін құлыптап, өндіріс жұмысшыларын ғимаратқа кіргізбейді. АКТС компаниясының басшылығы бірнеше рет полицияға арызданыпты. Қазір іс барлық сот салтыларынан өтіп, жоғары сотта қаралып жатыр. Біз бұл мекеме біздікі дейді, 5 этажды мекеме біздікі, сендерді біз білмейміз, қайда барасыңдар. 1 майға дейін сендерге «Левендом» біз сатып алған. Біз дейді, біз қағаздарын ешкімнің қағазында көрген жоқ, біз 15-16 адам келді, үлкен адамдар келіп, бізге шығындар деді ғой. Табиғат экологиялық одағының жетекшісі Мелс Елеусізов левендомдықтардың бұл әрекетін бассыздық деп білет. Бүгін ол өндіріс жұмысшыларын қолдауға келді. Себебі АКТС диодтық шамдарды өндірумен айналысатын Қазақстандағы жалғыз компания дейді. Мен қазір мен кімнің Рахат Алиев уже жоқ, а бірақ оның кісі әлі жұмыс істеп жатыр. Рейдер, нағыз рейдер. Зорлап қазір іс қозғалып жатыр уже. Значит, документтерге өтірік шығарған документтер. Соның арқасында нахально шығарып, қуып, істеп жатқан істерін көріп жатсың. Ол қазір, мен таңғалатығымын, қазір құқық қорғайтын органдарға да бағынбайды. Ал Левендом компаниясының қызметкерлері болса, даулы мәселеге қатысты сұхбат беруден бас тартты. Сот шешімі шықпайынша сұхбат бермейміз, бізді мазаламаңыздар. Мәселенің мән-жайы қазірше қалай аяқталатыны белгісіз. Өндіріс жұмысшылары болса, сот әділ шешім шығарады деп сенеді.